Қош келдіңіз! Әйел энергиясын арттыруға арналған аффирмациялар. Күн сайын тыңдауға кеңес береміз. Тыңдау барысында іштей қайталап немесе даусыңызды шығарып қайталауға болады. Мен өзімде жалғызбын. Мен өзімде бірінші орындамын. Мен назарымды өзіме ләззат әкелетін нәрселерге бұрамын. Мен басқалардың мақтау сөздерін сырттай жымия, іштей қуана қабылдаймын. Мен өзіме ылғи сыйлық сыйлаймын. Мен өзіме мақтау сөздер айтамын. Өзімді өзім қуанту маған ұнайды. Мен қалаған нәрсеме оңай, тез қол жеткіземін. Мен қалаған нәрсемнің бәрін дәл қазір ала аламын. Мен өзіме ләззат әкелетін дүниелермен айналысқанда дем аламын, энергиямен толығамын. Менің денем нәзіктік пен ләззаттан дем алып, энергияға толығады. Менің өзіме ерекше көңіл аударғанымнан менің денем энергияға толысады, күш, қуат алады. Мен денемді қуаныштан рахаттануға үйретемін. Мен өз денемнің әрбір клеткасымен рахатты сезінемін. Мен өз бойымда әйелдік нәзіктікті арттырып жатырмын. Мен өз денемді әр күн сайын танып білудемін. Мен жаңа нәрселердің бәріне ашықпын. Мен өзімді балалық мінез-құлық ережелерінен арылтамын. Мен өзіме, өз денеме рахаттануға рұқсат етемін. Мен өз денемді еш ұялмастан жақсы көремін. Менің денем қасиетті, ол барлық жағынан керемет. Мен өз денемді құшақтап, сен кереметсің. Мен сені қабылдаймын. Мен сені жақсы көремін деп айтамын. Менің денем тартымды, әдемі. Мен басқалардың назарын өзіме тартамын. Менің сұлулығым мені шабыттандырады. Мен өзімді жоғары бағалаймын. Күннен күнге жарқырай түсудемін. Мен кез келген киіммен кереметпін. Мен өзіммен осы әлемді көркейтемін. Менің ең басты әшекейім бұл менің жан дүнием. Мен өзім қалаған нәрсені істеуге өзіме рұқсат еткен кезде жан дүнием одан сайын жарқырап ашыла түседі. Мен әрдайым өзіме қалаған нәрселерімді істеуге рұқсат етемін. Мен барлық жақсы нәрселерге лайықпын. Маған осы әлемді өзіммен көркейту ұнайды. Менің айналамда мені жақсы көретін және мені жоғары бағалайтын адамдар қоршаған. Мен қымбат әшекеймін. Мен өзімді еркелетемін және өзімді қорғап сақтаймын. Мен өзімді жақсы көремін. Мен өзімде ең бірінші орындамын. Мен өзіме және өз денеме әр күн сайын алғыс айтамын.